Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде айтарым бар бағдарламасы жүргізушісі мен Бағжан Нұғманы. Олай болса, студия қонағымен таныс болыңыздар. Студиямызда қонақта Отбасы банкінің қызметкері Әсем Ерденқызы. Қош келдіңіз. Сәлеметсіздер ме. Құрметті көрермендер, мен Отбасы банк жаңағы консультанты Әсем Ерденқызы болып келем. Осы Отбасы банкта жұмыс істеп жатқаныма 3 жылдан астам уақыт болды қалды. Тамаша. Алғашқы сауалым, Отбасы банкі жайлы ақпарат беріп өтсеңіз. Біздің Отбасы банк құрылғаны 2003 жылдан бастап көктем айынан құрылған болатын. Осы биылғы жылғы 2019 жыл тойын тойлаған болатынбыз, 19 жыл болғанына, Отбасы банктің ашылғанына. Отбасы банк жаңағы государственный банк, жаңағы көп балалы, жаңағы жалғыз басты аналар, және үйге мұқтаж адамдарға арналған, жаңағы мемлекеттік очередьте дейді ғой, кезекте тұрған салымшыларға арналған осы Отбасы банк бізге көмекте. Бұндай банк арқылы сіздер жаңағыдай өзіңізге қалаған үйлеріңізді алуға болады, не болмаса жаңағы ипотекаға, жаңағы көп этажды, көп қабатты жер үйлерді де алуларыңызға болады. Отбасы банк арқылы рефинансирование деген болады. Мысалға, сіз өздеріңіздің құйған депозиттарыңызға, салымдарыңызды басқа банк арқылы рефинансирование жасау арқылы, көбейту арқылы, жаңағы отбасылық пакет арқылы, жаңағы өз ақшаларыңызды үйге қолдануға, не болмаса, әртүрлі жағдайларға қолдануға болады. Жақсы, ендігі сауалым, арнайы бағдарламалар туралы айтып өтсеңіз. Бізде енді қазіргі таңда негізі көптеген бағдарламалар бар. Жаңағы мемлекеттегі кезекте тұрған отбасындағыларға жаңағы бақыт отбасы бағдарламасы. Бұнда міне осы биыл жылғы жақындағана жауаптар шығып жатыр. Көп балалы отбасы жаңағы бала инвалидность бар баланы асыраушы семьяларға осы екі категориямен бақыт отбасы бойынша 10% жаңағы алғашқы жарнамен 2% мөлшерлеме арқылы осы бағдарламамен үй беріліп жатыр. Одан кейінгі жаңағы нұрлы жер бағдарламасы, бұнда да жаңағы мемлекеттік қызметкер болып жұмыс істеп очередьте тұрған кісілер болса, үйлері болмаған, бұл кісілерге де жаңағы 20% алғашқы жарнамен 5%-дық мөлшерлемемен үй алуға болады. Әскери баспана, бұл да арнайы бағдарлама, әскери адамдарға жаңағыда военный және де МВД дейді ғой, сол сотрудниктерге арналған осы екі категория бойынша жаңағы әскери баспанада арнайы бағдарламаларға жатады. Жақсы, қазіргі таңда баспана алу үшін жас отбасыларға қандай бағдарламалар бар? Енді бізде әзірге жас отбасына бізде жаңағы депозит жас отбасы деген бар. Бізде депозит егерде үйленгендеріне жаңағы 5 жылдан аспаса, ол кісілер счеттарын жаңағы жас отбасы бағдарламасы ретінде ашу керек болады. Бұл бағдарлама бойынша жаңағы сіз егерде жинап ОПО 5-ке толса дейді, жаңағы бағалау көрсеткіші дейді ол счеттің жаңағы ай сайынғы жинағына байланысты банк 2%-дық мөлшерлеме береді. Сол сіздерге бағалау көрсеткішін береді. Сол бағалау көрсеткіші 5%-ке толатын болса, жаңағы үйдің мысалға үй 10 миллион тұрса, 10 миллионның 50% дейді 5 миллион теңгесін жинап ОПО бағалау көрсеткіші 5-ке толып 6%-бен үй алуына болады. Бұл енді көбінесе 50-50 бағдарламасына сәйкес келеді. Бірақ енді жақында бізде осы шығыс жастары, абай жастары деген бағдарлама шығады деген ойдамыз. Негізі сондай бізде тұжырымдамалар болу мүмкін алдағы уақытта. Жақсы, енді осы тұста айтып өтсеңіз, жалғыз басты аналарға қалай үй алуға болады? Негізгі бізде бақыт отбасы бойынша жаңағы үш категория болатын. Жалғыз басты аналар, бақыт отбасында көп балалы отбасы және баланы инвалидностьпен асыраушылар семьясына деген сияқты. Қазір енді осы биылғы жылға байланысты екі категорияны ғана алды да, ал жалғыз басты аналарды мысалға алып тастады. Енді бұл кісілер жалғыз басты ана ретінде егерде бізде мемлекетте кезекте болса, ол кісілер жаңағы нұрлы жер бағдарламасына қатысуына болады. Нұрлы жер деген жаңағы 20%-бен мемлекеттің жаңағы государственный үйлерін арзан бағада беретін 20%-на конкурсқа дейді ғой жаңағыдай қатыс көріне болады. Одан бөлек енді жақында егер келесі жылы шаңырақ бағдарламасы бөлінетін болса, бұл да жаңағы мемлекеттік бағдарлама, егер бөлінсе оған да қатыс көріне болады жалғыз басты анаға. Түсінікті. Енді келесі сауалым, бастапқы жарна дегеніміз не, осы жайлы ақпарат беріп өтсеңіз. Бастапқы жарна дегеніміз, мысалы, көбісі түсінбей жатады, мен
қалай құйсам болады, не болмаса мен оны жаңағы сатушыға берем ба деп. Бізде енді банктың условиясында ең біріншіден алғашқы жарна құю керек боласыз. Барлық бағдарламаларда алғашқы жарнасыз сіз ешқандай да үй алу мүмкін емес дегендей. Мысалға біз жаңағы 20% сіз үйге өзімізде біздің банкта промежуточный, предварительный және жилищный займ деген болады. Бұл өзің банктың өзінің программалары. Бұнда жаңағы алғашқы жарна егер де 10%, 20% дейді ғой. Мысалға 10 миллион тұрса, 10%, 20%, 1 миллион, 2 миллион теңгені алғашқы жарнасы, бұл бізде уже предварительный займ болып келеді. Бұнда сіз бастапқы 10%-ын және құйып арқылы, сіз өзіңіздің ақшаңыздың бар екенін дәлелдеп, және ары қарай сіз ипотеканы төлей алатындай көрсетесіз дегенде. Ал 10%-ыңызды, 20%-ыңызды мысалға біздің шотқа, депозитқа құйып қойсаңыз, ары қарай сіздің шотыңыз бұған жаңағы 3 жылдай, қанша жылға дейін мысалы сізде промежуточный предварительный займдарыңыз болса, қанша жыл сізде тұрады шотыңызда, бірақ ол шотыңыз ипотекада болады шотыңыз, бірақ сіз оған жаңағы ипотеканы төлеп отырған кезде кредитіңіздің жаңағыдай 50-ден 25%-ы сізде депозитіңізге жиналып отырады. Сол жаңағы алғашқы жарнаның үстіне қосылу арқылы сізге жаңағы мемлекеттік премия дегендей, жаңағы 2%-ық мөлшерлемеңізде барлығы жиналу арқылы біраз уақыттан кейін сізге 7 жыл, 8 жыл уақыттың аралығында егер сіз 50%-ын жеткізіп жауып тастасаңыз, жаңағыдай сіз промежуточный предварительный займды жауып, жаңағы жилищный займға аз пайыздық мөлшерлемеге өтетін боласыз. Сол себепті сізге депозитқа алғашқы жарна ең керекті нәрсе. Сіздің жаңағы пайыздық мөлшерлемеңіздің азаюына да септігін тигізетін, жаңағы премия алуға да барлығына септігін тигізетін сіздің жаңағы алғашқы жарнаңыз. Жақсы, енді осы несиелеу процесі қалай өтеді, осы жайында айтып өтсеңіз. Бізде несиелеу процесі әртүрлі болады. Мысалға, государственная программа бойынша үй алатын болсаңыздар, оны кішкене күту керек болады. Өйткені бізде барлығы конкурсқа қатысады да, алдымен. Одан кейін оның жауабын бір айдай, не болмаса бір жарым айдай күтетін болады. Онда процесс кішкене ұзағырақ болады. Сіздер мүмкін алдын ала займды дәлелдеу арқылы, доходыңыздың мысалға растау арқылы сіз растап қойып, одан кейін үйдің дайын болғанын күтіп, одан кейін үй өзіңізге регистрация жасаған уақытын күтетін боласыз. Ал егер жаңағыда екінші санатты үйлерді мысалға сатушы арқылы алатын болсаңыз, 50-50 бағдарламасымен немесе жаңағы әскери бағдарламалар бойынша алатын болсаңыз, бұнда жаңағы сіз өзіңіздің несиелік мақұлдап алғаннан кейін 5 рабочий күнде сіз документтеріңіздің барлығы дұрыс болса, 5 рабочий күнде оформление жаңағыда үйді залыққа қою арқылы сіз барлық жұмыстарыңызды шешіп бітіре аласыздар. Жақсы, енді арнау депозиті туралы айтсаңыз. Арнау депозиті бұл балаларға арналған депозит болып саналады. Бұнда арнау ол жекелеген депозит шот болып саналады. Мысалға барлығы шот аштым дейді, бірақ баспана, жаңағыдай жас отбасы, арнау, жаңағыдай обычный детский депозит деген болады. Бұл енді арнау бала депозиті, бұнда сіз арналған деген мағынаны білдіреді ғой. Бұл шотты сіз ашсаңыз, бұл шот жекелеген болады. Сіз бұл шотты мысалға жаңағы бізде отбасылық пакет деген бар депозитте. Отбасылық пакет сияқты бір-біріне ата-анасына біріктіру арқылы жаңағыдай уступка объединения деген сияқты қойылмайды. Бұнда жекелеген бағдарлама ретінде ашылады арнау депозиті. Бұнда өзі ғана жиналады. Бұнда жаңағыдай премия жүреді, государственная премия 20%, 2%-дық мөлшерлеме жүреді. Барлығында жүргендей. Бұнда бірақ ерекшелігі, егер де бұл балаға мысалға 5 жастан 10 жастан бастап ашып 10 жыл бойы жинаса, шотына жақсы балмен жинайтын болса, бұл кісі ертең өскеннен кейін 21-22 жасқа толғанда ипотекаға үй алса 2%-дық мөлшерлемемен алады. Демек, бұнда бұл кісі уже үйді доходтың подтверждениесіз алуға болады деген сөз. 2%-мен. Жақсы, ұма ипотекасы дегеніміз не және де оның алу жолдарын айтсаңыз? Ұма ипотекасы бұл әйел адамдарға арналған жекелеген ипотека болып саналады. Бұнда тек қана әйел адамдарға қатыса алады. Бұл Қазақстан бойынша ұма программасы бар. Бұнда көбісі түсінбей жатады. Ұма мен мысалға мен қалай үй ала аламын? Менде осындай алғашқы жарна бар. Бірақ пайыздық мөлшерлемесі бұның 13.5% болып келеді. Ал алғашқы жарнаны сіз 15%-ын мысалға үйді сіз бағалайтын болсаңыз, алатын үйді біз ең алдымен несиелеу кезінде бағалатқызамыз.
оценка дейді орысша тілмен айтқанда. Мысалға үй 20 миллион тұрса, сіз оны оценщик шақыртып, жаңағыдай 20 миллионға келетін сумаға, сол мысалға районға, сол жаңа көшеге келетін үйдің бағасын қараймыз. Егер ол кісі бағасының жаңағыдай 100% 25 миллион және 20 миллионға шығып тұрса, соның оценкасының 15% жаңағыдай мөлшерлемесін 15% хозяина дейді ғой, мысалға үйді сатушыға береді. Алатын, ипотека алатын кісі. 15% мысалға 20 миллионның 3 миллион теңгесін мысалға сатушыға берсе, қалған 17 миллион теңгені біздің банк арқылы несиелеу, мақұлдау жаңағыдай растау ретінде өзінің жаңағы доходын көрсететін болады. Бұнда ОМАЙ программасында ерлі зайыптылар бір-біріне жаңағы гарант, көмекші ретінде болады. Бірақ Қазақстан бойынша екі ерлі зайыптының өзінің доходы 640 мың теңгеден аспау керек. Егер 640 мың теңгеден екеуінің доходын қосқан ас кетсе, онда ол кісі ОМАЙ программасына кіре алмайтын болады. Ипотекаға үй ала алмайтын болады. Айтпесе, барлығы ОМАЙ менен мысалға бірінші, жаңағы первичный, вторичный, жаңағы жер үйді де басқа қалаларды да таңдап жүріп, үй алуларыңызға болады. Егер доходтарыңыз барлығы сіздерге ай сайынғы жаңағы төлейтін сумалары сізге егер көңіліңізден шығатын болса, осы ОМАЙ программасы арқылы үй алуларыңызға болады. Жақсы, енді әскери баспанаға тоқталып өтсеңіз. Әскери баспана бағдарламасы осы міне жақында бір ай бұрын бізде конкурс жарияланған болатын, бір ай бұрын Қазақстан бойынша өткен. Әскери баспана былтырғы жылғыдан биыл өзгешелеу болды. Мысалға бізде әскеримен заявка тастады, мысалға бір айдың ішінде. Бұнда бұл кісілер счетының балына қарайтын болды. Бал дегеніміз, мысалы, жаңағы мен айтып отырған депозиттарыңызға, ай сайынға жинап отыратын болсаңыздар, ай сайын әр уақытымен айдың аяғына дейін, мысалға, бірдей суманы 100 мыңнан болсын, 200 мыңнан болсын, ай сайын жинап счетыңызға жинасаңыз, соған 2% мөлшерлеме береді жылдық. Осы 2% мөлшерлеме бағалау көрсеткішін береді. Осы бағалау көрсеткіші бойынша биыл осы әскери баспанамен 1380-дей біздің Қазақстандағы салымшылар өткен болатын. Онда әскери адамдар және де жаңағы сотрудник МВД-лар кірген болатын. Бұнда ең жоғарғы мөлшерлеме жаңағы вознаграждение бағалау көрсеткіші 1,458,000 счетқа жинаған екен. Вознаграждениесін. Ең аз дегендегісі өткені 145 мың вознаграждением өткен. Бұнда әскери бағдарламада жаңағы алғашқы жарна үйдің 15% құйу арқылы және қалған мөлшерлемесі 8%-мен алады. Бұнда әскеримен жаңағы биылғы жылғының өзгерісіне байланысты тек қана бірінші реттер дейді ғой, первичный рыноктағы үйлерді ғана алатын болып шешілді. Компенсация дегеніміз ол көп түсінбейді. Мысалы, сіздер егер де бір жылдың ішінде осы биылғы жылғы, былтырғы жылғы счеттарыңыздағы болған суманы шешпей, осы біздің банк арқылы жинап отырған болсаңыз, бізде Қазақстан бойынша барлық банкта жаңа компенсация деген бар. Біздің Жылстрой отбасы банкта да 10%-лық компенсация бар. Егер де сіз счетыңызда жаңағыдай компенсацияңыз болса, сіз өзіңіз бізге банкқа келіп, не болмаса өзіңіздің жаңағы отбасы банк KZ сайтына өзіңіздің телефон номеріңіз бен өзіңіз пароліңіз кіріп, 10% компенсацияға заявка тастасаңыз болады. Компенсация сіздерге 10% барлығы астында жазылып тұрады, сіздерге қанша сума берілетіні. Бұл келесі жылдың, осы 2023 жылдың февраль айына дейін түседі. Бұл жаңағы премиядан шатастырып жатады, компенсация деген бөлек, государственный премия деген бөлек. Ол жылда-жылда берілетін 20% мөлшерлеме жаңағы государственный премия, ал компенсация ол бөлек жаңағыдай ақшаның құнының өскеніне байланысты, құнсызданғанына байланысты жаңағы барлық банктар компенсация жайлы государственный бөлген ақшасынан қосып жатады. Және де сіздер балаларыңызға жекелеген, өздеріңізге жәнегі отбасы банк сайт арқылы заявка тастай алсаңыз, ал балаларға сіздер балаларыңыздың туу туралы куәлігімен, жаңағыдай оригинал документтерімен біздің бөлімшеге келіп, жаңағы біз арқылы заявка тастап көрсеңіздер болады. Жақсы, ендігі сауалым зейнетақы жинағы туралы айтып өтсеңіз. Зейнетақы қоры бұл бізде осы былтырғы жылдан бастап қолға алған болатын. Зейнетақы қорының мысалға өзінің жас мөлшерінен асқан дейді ғой. Бұнда өзінің жас мөлшерінен порог достаточно дейді. Өзінің мысалға бір кісіге положена сума 3 миллион болса, 3 миллионнан асқан суманы ол кісілер өзінің керегін жаратуға болады. Және зейнетақы қорында мысалға 3 миллионнан 1 миллион асып тұрса, ол кісі жаңағы біздің банк бөлімшесі арқылы жаңағы специальный счет для НПФ дейді. Жаңағы НПФ-тағы зейнетақы қорының ақшасын қолдануға бізден счет ашуға болады.
Одан кейін жаңағы осы зейнетақы қорынан асқан сумманы бізге жаңағы депозитқа 3 жылдың көлемінде үй алуға қолдануға болады. Не болмаса жаңағыдай ипотекаларыңызды частично досрочно дейді жабуларыңызға болады. Не болмаса жаңағы алғашқы жарна ретінде қолдануларыңызға болады. Және біздің осы біз арқылы сіз стоматология дейді ғой, тістеріңіз жөндетуге жаңағы полный үйді сатып алуларыңызға осы зейнетақы қорынан асқан суммаларыңыз болса қолдануыңызға болады. Және де бізге біздің егер біздің банкта сіздердің ипотекадағы үйлеріңіз болса, сол ипотекадағы үйлеріңізге на ремонт деп жаңағы үйге жаңарту ісі бойынша жаңағы зейнетақы қорынан асқан сумманы қолдануларыңызға болады. Көбісі түсінбей жатады, зейнетақы қорын менде ипотека жоқ жылстройда, бірақ мен соны жаңағыдай үйді жаңартуға қолдансам дейді. Бірақ та сіздер оны бір біздің банкте ипотекада болған жағдайда ғана сіз на ремонт деп қолдана аласыздар. Жақсы, сұхбат соңында көрермендерге деген жылы лебізіңіз болса. Енді сіздерге тек айтарым, осы біздің отбасы банктан егер де үй аламын деп жүрген болсаңыздар, бізге келіңіздер, сіздерге әрқашанда жауап беруге дайынбыз, көмектесуге дайынбыз. Жаңағы осы барлық айтады ғой, ең бірінші сауаттылықтан басталады деп. Егер де сіз осы біздің жаңағы қаржыландыру жағынан болсын, ипотека жағынан болсын, шотты қалай жинау жағынан болсын, егер де сіздер сауаттарыңызды ашатын болсаңыздар, сіздер әр жағдайда болсын үй алуға мүмкіндіктеріңіз әлдеқайда көбірек болады. Сол себепті сіздер бізден ақпарат алудан жалықпаңыздар, бізге келіп жаңағыдай өздеріңіздің жаңағы қаншалықты мөлшерде үй алуларыңызға мүмкіндіктеріңіздің бар жайында келіп жаңағы компенсациялар алғыларыңыз келсе, государственный премия жайлы жаңағы барлық бағанағы айтқан бағдарлама жайлы білгілеріңіз келсе, сол бағдарламалар бойынша қатысқыларыңыз келсе, бізге келіңіздер. Жаңағыдай әрқашанда денсаулықтарыңыз жақсы болып, тек қана осы қуанышта үйлі болып, үй алдық деп, тек қана сүйінші деп қуанып жүре беріңіздер. Сіздер үй алсаңыздар, біз тек қана қуанамыз. Уақыт бөліп, пайдалы ақпаратпен бөліскеніңізге алғысымыз шексіз. Осымен бізге берілген уақыт тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.